Біраз сателлік ағаларымызбен қатар жүріп, көпен келе жатыр деп, көпен ағамызбен бірге жүрдік. Тамашадан бұрын алғаш танылған жеріміз сол болатын. Көпен ағамыз ара журналына барды да, бұрынғы батыр көпен емес, жуас көпен болып қалыпты. Астанада министр шақырса ұшып кетеді екен, амал жоқ бүгін ұшып кетіпті. Бірақ өзім өзімдей болсам деп, еліктеп жүрген, өзіне қызығып жүрген, тағы да бір құрметтеп жүрген сатирик ағам бар. Ол Толымбек Әлімбекұлы. Қарсы алыңыздар. Адам ата мен Хауа ана жаралғалы бері еркек пен әйелдің тақырыбы таусылған емес, таусылмайды да. Менікі сол әйел тақырыбы. Әлем жайлы, әлемнің әдемісі әйел жайлы, шындығында ешқашан таусылған емес, таусылмайды да. Ақын біткен жырын арнайды, теңеу таппай тентіреп кетезіздейді. Күнге теңейді, күндізгі күйдіргі екен, айға теңейді, түндегі сап-салқын екен айтқысы келетін болу керек. Мен де әйелді көп нәрсеге теңегім келеді. Мәселен, әйел деген гүл. Жұлы баласыңда иіскейсің кеп, иіскейсің кеп, мейірін қанғанша иіскейсің, сен мейірін қанып біткенше ол солып қалады, сосын амал жоқ тастай салуға тура келеді. Әйел дегенің әдемі бір әуезді ән. Қойып қоясың да тыңдайсың кеп, тыңдайсың кеп, тыңдайсың кеп, құмарың қанғанша тыңдайсың. Ойбай, ол бір әнді қашанға дейін тыңдайсың? Күйтабақтың екінші бетін ауыстырмайсың ба? Амал жоқ, ауыстыруға тура келеді. Енді жалпы былай өзі жақсылық туралы сөз айтсақ, тек қана жақсылықты әйелдерге теңейміз. Ал қорқынышты нәрсе болса, міндетті түрде еркек. Бұл енді тарихи шындықтың бұрмаланғаны. Барлықтарыңызда қазақ ертегілерін оқып өстіңіздер ғой. Мәселен, қазақ ертегілерінде мыстан кемпір бар ғой? Бар. Жалмауыз кемпір бар ғой? Бар. Жез тырнақ әйел бар ғой? Бар. Мыстан еркек бар ма? Жоқ. Жалмауыз еркек бар ма? Жоқ. Жез тырнақ еркек бар ма? Жоқ. Енді байғұс еркек не көрмейді? Үйленгенше, жетіге келгенше жерден таяқ жейді. Есейгенше елден таяқ жейді. Ал есейіп үйленген соң әйелден таяқ жейді. Өмір бақи таяқ жеп келе жатыр. Қазір енді біз әйел туралы әңгіме айтсақ, мынандай бір түсінік бар бізде қазір. Дүниедегі ең сұлу әйел екі қабат әйел дейді. Рас қой, мен келісем. Ал дүниедегі ең сұлу еркек кім сонда? Менімше сол екі қабат әйелді екі қабат қылған еркек дүниедегі ең сұлу еркек. Ал дүниедегі ең сұмыра еркек кім? Ішіп кеткен, азып, тозып, маскүнем боп кеткен еркек. Бұдан шығатын қорытынды, дүниедегі ең сұмыра әйел сол еркекті аздырып, тоздырып, маскүнем қылып жіберген әйел. Біз әйелді ылғи мақтай береміз, мақтай береміз, мақтай бергеннен кейін әйелдер ұзағырақ өмір сүреді. Неге? Су тамызбай шөлдіркеткен, шөлдеткен бұл тағдырды қойсаңшы кергеткен, еркектерден аямайды қысымын, туған анақ, бесігінен, жөргөктен, керісінше әйелдерге кеңпейіл, аялаған, әлпеш деген, еркеткен, неге деген бұл сұраққа қалымдар жауап іздеп шарқырып жүр жөргөктен, рас еркек, әйелдерден сәл ертерек өледі. Білесіз бе, мұның қандай дерегі? Ертеңді кеш ызыңдайтын құлақ жеп әйелдердің әйелі жоқ себебі. Сол әйелдер әйелі жоқ болғаннан кейін еркектен ұзағырақ өмір сүреді екен. Ертеде қалған сөз бар. Хандарда да бір мін бар, қарашасын тең көрмейді. Билерде де бір мін бар, төрелігін дәл бермейді. Әйелде де бір мін бар, ажары сұлу болғанмен ақылы сай келмейді. Ақыл туралы айтқандай, біз айтамыз ғой, әйел еркектің қабырғасынан жаралған. Солай ғой, қабырғадан жаралған. Қабырға деген сүйек қой.
Енді біз сүйектер жаратылысына қарай талдайықшы. Бас сүйек, бас. Бастан ми бар ма? Бар. Омыртқадан ми бар ма? Бар. Тоқпанжылык, ортанжылык, асықтыжылык, тіпті кәрежілік, сирақта да ми бар ма? Бар. Қабырғадаш. Мынау әйелдерге ақыл кеңес беретін дәрігерлік пункт бар ғой? Бар. Еркектерге ақыл кеңес беретін дәрігерлік пункт бар ма? Жоқ. Әйелдерге ақыл кеңес беретін газет журналдарда бұрыш бар ма? Бар. Еркектерге? Жоқ. Қысқасын осылай айта берсең, біз сәл-пәл жетімсіздеу сияқты. Сондықтан мынау махаббатта да әйелдер кішкене ақыл тыңдасын деп, өйткен олар махаббатты да кішкене салмақты қарасын деп бір төрт ақыл айтқым келіп тұр. Әйелдер ай, қызықсыңдар қызығақ, жүректерді жүзімдердей үзіп ап, ойнайсыңдар, тоймайсыңдар қызыққа, сендер жайлы әңгіме көп тымызақ, көлбең-көлбең көк жиектен мұнартып, құштарлыққа құрық салып құмартып, жүресіңдер, күлесіңдер наздана, желпілдеген көңілдерге мұңартып, суықсыңдар, ыстықсыңдар мұзаптап, ерікті де желікті де тұзақтап, қоясыңдар, ой асылдар, арулар, шетінетіп сезімдерге сызатсап, қызығы да, қылығы да бәр арман, түк бермейтін тағдыр деген сараңнан, сұлулықты тартып алған тәкаппар сендерсіңдер, сүйу үшін жаралған. Әйелдер ай, күмбір сыңғыр күйіндер, күйіндерді ынтығыңдар, күйіңдер, еркектерді күйікке сап өртемей, сүйгізіңдер, өздеріңді сүйіңдер. Сұлулыққа сұлу сөзін сарқатын, сендер жайлы жыр толғайды өрт ақын, сүйу түйу турасында баронда әйелдерге айтатұғын төрт ақыл. Ғашық болып көрінетін бірдемнен сөздерді шар секілді үрленген құлағыңа сала құлаш кеспелер сүйе көрме сүр бойдақты сүрленген. Саған дейін бойдақ болған сор қайнап, саған дейінді үйленбейді ол бойдақ, үйленетін сәт туғанда көрде тұр қырық сылтау айтып қашар ой байлап. Ән салыңдар, ойнап күліп билеңдер, көрінгенге бастарыңды имеңдер. Жүрек қанша ынтық болып тұрса да ажырасқан еркектерді сүймеңдер. Сезімдерін алаулатып отырай, ол еркектің боздақ келіп ботадай, үйреншікті әдетімен бір күні сені тастап кетуі де оп-оңай. Тыңдай-тыңдай аңыздар мен ертекті, талай әйел өкініштен жертепті. Сүймеңдерші сүй десе де жалынып, әйелдері тастап кеткен еркекті. Махаббаттың қыздырмайтын шекесін, оны сүйсең өкінішпен өтесің. Ерейсің де, жерейсің де бір күні ол еркек те өзің тастап кетесің. Бақыт қонбас құнын төмен түсірсең, махаббаттың ұғына бел күшінсен, ажырасқан бойдақтарды қайтесің. Әйелі бар еркекті сүй түсінсең. Солар сенің тағдырыңның тиегі, махаббатқа алтын басын иеді, қос тізгінді қатар ұстап тепетең, әйелін де сенің дадал сүйеді, қалғандардың қышымасын иеге.